Арыс қаласының Қызыл Көпір ауылында 7 ғана оқушы мектеппен қоштасты. Шағын ауылдың 166 бүлдіршіні білім алатын нөмір 3-ші жалпы орта білім беретін мектеп бүгін соңғы қоңырау мерекесін ерекше тойлады. Қанатын қаққалы тұрған жас түлектер мектеп қабырғасындағы соңғы күндерінде ұстаздарға шексіз алғыс айтумен және ән бимен өткізді. Қызығымен қиыншылығы мол, әр жыл сайын қайталанбас тарихқа толы болған 11 жыл оқушылар үшін көзді ашып жұмғандай өтті. Енді олар үшін қоңырау соғылмайды. Себебі бүгінгі соңғы қоңырауыны балалықпен қоштасу, үлкен өмірмен қауышу күні болмақ. Қызыл Көпір ауылында аталып өтілген салтанатты шара жылдағы дәстүр бойынша құлақтан үнін кетпестей сыңғырла соңғы қоңырау тақырыбында өтті. Арыс қаласы бойынша сайыстар мен білім деңгейі жағынан алғашқы орындарда көрініп жүрген номері 3-ші жалпы орта мектебін қуанышымен құттықтауға Қазақстан Республикасы мемлекеттік істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің бас маманы Гүлжан Есенқызы арнайы келді. Мемлекеттік қызметкер оқушыларға тек ыстық ықыласы мен түлектерге деген ақ ниетін жеткізді. Мектептің оқушылары және мұғалімдері ең алдыңғы қатарлы болып оқудан өтіп осы қызметті алуда. Сондықтан да осы мектеп ұжымына біз үлкен рахметімізді айтып келіп отырмыз. Мектеп жаңа, соған қарамастан да мектептің директоры Раушан Омарханқызы осы аз уақытта оқушыларға да және мұғалімдерге де жалпы мемлекеттік талаптарын жүзеге асыруда үлкен еңбектерін көрсетіп отыр. Біз жас түлектерге үлкен ақ жол тіледік. Жаңа айтып жатырмын, әркім өзінің қабілетіне қарай бақытты болу үшін ең бірінші кезекте мамандықты дұрыс таңдай білу керек екендігі айтылды. Сондықтан да оқу орындарына әрине түсіп жатып, бұл жерде жақсы диплом алып елге қызмет ететін болса, біз мемлекеттік қызметшілер әрқашан да қуана береміз. Жас түлектермен қатар ерекше толғанысқа бөленетін тағы бір жан ол мектеп басшысы. Қызыл Көпір ауылындағы номері 3-ші жалпы орта мектебінің директоры бүгін оқушылармен ерекше қимастықпен қоштасуда. Өз балаларындай санаған жастардың алдағы уақытта сынақтардан сүрінбеуін қалайды. Әрине, бұл мереке өте былайша айтқанда тарихы маңыздылығы өте зор. Дегенмен де мен ойлаймын, осы мектептің болашағы керемет, оған барлық негіз бар. Енді түлектерге ақ жол тілейміз. Біз түлектерді биыл өте барлық жағынан жан жақты дайындадық. Олардың қабілеттері бойынша зерттедік, қандай мамандық таңдауға кеңес бердік. Себебі сіздер келісесіздер, болашақта дұрыс мамандықты таңдау үлкен дүние. Сондықтан ата-аналар менде жұмыс жүргізілді. Мектеп бітіргелі жатқан 7 оқушының да алдағы жоспарлары мен талаптары мықты. Білім ордасының қабырғасында жүріп ақ жарыстарда топ жарған оқушылар көп. Олар осы бір айтулы күні де мектеп басшысының арнайы алғыс хаттарына ие болды. Ал оларды жақсы жолға салып, білімін шыңдаған ұстаздар қауымы да марапаттаусыз қалмады. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.